Талдықорғанда тұрақты мекені жоқ тұлғаларға әлеуметтік бейімделу орталығы ашылғалы қала көшелерінде қаңғыбастар азайды. Бұл шаңырақта азаматтар белгілі бір уақытқа дейін паналап, құжаттарын қалпына келтіріп, жаңа өмір бастауға мүмкіндік алады. Орталықта уақытша өз орнын тапқан жандардың бірі цирк сиқыршысы Болат Кесікбаев. Талантымен талайларды тамсандырған өнер иесінің тағдыры неге бұлай болды? Өңірдегі әріптесіміз айтып берсін. Болат Кесікбаев бала кезінде циркте жұмыс істеп, халықты қуантсам деп армандаған. Сол арманына жетем деп, сиқыршылық өнерін шыңдау үшін оқуға да түсті. 70-ші жылдары Алматы циркінде өнерін де көрсетті. Бірақ жастықтың мастығы ұзаққа апармады. Ішімдіктің уы таланттың туын жықты, қылмысқа итермеледі. Талант иесі темір тордың ар жағынан бірақ шыққанын өзі де білмей қалды. Сиқыршының қазіргі көрермені өзі сияқты тағдырлас жандар. Бір сүрініп кеттік, онан кетті. Араққа салынып, өстіп. Андамды шыны керек қой оның бәрін, несіне жасырам. Ой, бауырым тоқта дейтін әңгіме бір уақ, мұна наркотик пен араққа жоламасын жастар. Өз сиқырынан арақтың сиқыры күшті болып шыққанын Болат қазір жасырмайды. Қателіктерден сабақ алып, жаңа өмір бастауға бел болды. Қаладағы етік шеберханаларының бірінде аяқ киім жөндеп, нәпақасын тауып жүр. Оңалту орталығының мамандары құжаттарын қалпына келтіріп жатыр. Көтершілік, мына темекісі бар, чайы бар, киімі бар. Соны алу үшін кішкене қалтада тиын болу керек қой. Кім қалай істейді, солай жан бағады. Бейімдеу орталығында Болаттай таланттардың бірнешеуі бар. Бірі әнші, бірі күйші, енді бірі спорт шебері. Бірақ сиқыршыдай сырын ақтаруға ешқайсының батылы жетпейді. Қазіргі таңда мұнда тұрақты мекенін жоқ, 100-ден астам тұлға тұрып жатыр. 26 зейнеткерге біз құжаттарын қалпына келтіріп, 18 мүгедекке мүгедектік тобын алып, 22 еңбекке қабілетті адамдарға жұмыс орнын іздеп, тауып, соларды жұмысқа орналастырып жатырмыз. Мемлекеттік мекеме қаңғыбастарға жаңа өмір бастауға барлық жағдайды жасап береді ақ. Бірақ барар жер басар тауы болмағаннан кейін олар осы жерден кеткісі келмейді. Себебі ыстық тамақ, жылы төсек, таза киім мен тегін концерт бар мұнда. Ал Болат Кесікбаев кетуге асығады. Жер алып, үй салып, салауатты қоғамның бір мүшесі болғысы келеді. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.